Қызылорда облысында қан диабетіне шалдыққандар саны 10 мыңнан асып жығылды. Соңғы 3 жылда бұл көрсеткіш еселеп артқан. Әсіресе дерт балалар арасында белең алып барады. Бүкіл әлемдік қан диабетіне қарсы күрес күніне орай сырбойылық дәрігерлер науқастар санын азайту мен аурудың алдын алуға қатысты жиын өткізді. Глюкометр және тест таяқшалары. Әр таңы қан құрамындағы қант мөлшерін тексерумен басталатын 10 жасар Жанерге осы құралдардың тілін жетік меңгеріп алған. 3 жыл бұрын жол апатынан кейін пайда болған дерт күнделікті өлшем тағамдық шектеуді қажет етеді. Жастайынан аурухана жағалап өскен өріндей қыз бұл қиындықты да еңсеретініне сенімді. Арман осы сауығып кетуім осы неден және үлкен оқу несіне түсу. Теле журналистік не болмаса қолөнер шеберлігінен дизайнер сол үшеуінің біреуін телефонға неге өзім ойымша бағдарламалы түсіріп не қылып ойнаймын былайынан ал қолдан жасалған заттарды өзім жақсы көремін күнделікті сондай заттар жасаймын. Жанеркенің жан жарасы әкесі Бақытбектің жүрегіне қатты батады. Ол қызының аппаратқа таңулы ағзасына қандай ем-дом жүргізуге болса да дайын. Бақытбектің айтуынша, қант диабеті туралы ақпараттың халық арасында түсіндірілуі әлі де болса кемшін көрінеді. Диабет туралы неміз білім ондай болмады да, білу үйімізде, семьямызда ондай диабетпен ауырған адам жоқ. Соң қызым нашарлап, күнде нашарлап, уже психоз болып, поликлиникаға бардық. Бәрін несі жақсы дейді да, точно диагнозын қоя алмады. Ең соңында уже комаға құлайын деп отқан кезде бір емес үш рет скорый келді. Екеуін де алмай кетті. Үшіншісінде өзімнің машинаммен детский больницаға алып барып, сұрағап барып, приемныйнаға барған кезде барып. Жаңағы қантын өлшеген кезде барып 27-ге көтеріліп кеткен. Бүгінде облыс бойынша 96 бала инсулинге тәуелді. 3 жыл бұрын бұл көрсеткіш 50-дің шамасында болған. Өткен жылы 17 науқас осы алғаш рет қант диабетімен анықталса, биыл 15 науқас бірінші рет осы қант диабетінің бірінші типімен анықталып емін алуда. Қазіргі кезде осы 96 есепте тұрған баланың 80-інде арнайы инсулиндік помпа мен жұмыс жасауда. Облыс балалар ауруханасына бөлімшеге аптасына кемінде 2 бала алғаш рет қант диабетімен анықталып түседі. Оның себебі ретінде қазіргі таңда ата-аналар бізде тез дайындалатын тағамдармен тамақтанумен байланыстыруға болады. Және соның есебінен балада иммунитет төмен болады. Иммунитет төмен болып, бала жиі салқын тиіп ауруына байланысты балада уже ары қарай қант диабеті болуы мүмкін. Қант диабетінің өсіміне қалай тосқауыл боламыз? Осы сұрақ аймақ дәрігерлері басқосуының басты тақырыбы болды. Жиынға қатысушы ата-аналар аудандық емдеу орындарының эндокринолог мамандармен қамтылуы жөнінде ұсыныстарын жеткізді. Хамбар Бекетов, Әлхайдар Тұрлыханов, Руслан Айтманбетов, Қызылорда, Хабар 24.